Алматы облысының Ақсу ауданындағы үш ірі елді мекеннің ауызсу жүйесін қайта қалпына келтіру қажет. Соның бірі ауданның әкімшілік орталығы Жансүгіров ауылы. Ондағы 9 көшенің құбырлары күрделі жөндеуден өтуі тиіс. Арасан ауылында да сапалы ауызсуға қатысты осындай түйткілдер бар. Ал Еңбекте орталықтандырылған жүйе мүлдем жоқ. 6-шы разъездің тұрғындары суды алыстан тасып ішуге мәжбүр. Ауданның ауызсумен қамтылу көрсеткіші бүгінде 83.5%-ға жеткен. Еңбекке проекция қазір экспертиза вопросы шешіліп жатыр. Жаңағы айтып жатқан кіші ауылдар оларға кіргізбейді. 6 разъездіміз бар. Ол енді разъездерге біз кіргізіп, ол жерде 2-3 адам тұрады. Енді ол жерге бүкіл системаны жасамаймыз.